Мерекені әлі сезіне алмай жатқанымды қарашы. Бір жерге барайық. Қайда барамыз? А, бүгін қандай мереке? Наурыз мерекесі. А, наурыз қандай мереке? Кімнің мерекесі наурыз? Я не знаю. Бүкіл түркі жұрт ұлтына ортақ мереке болып саналады. Көктем бірінші күні, алғашқы Көктемнің күні. бірінші күні, яғни қазақтың жаңа жылы. Самарқанның көк тасы еріген күні. А, Самарқанның көк тасы еріген күн. Не қылшы, тағы да наурыз мерекесі құтты болсын, ұлысы оң болсын, ақ мол болсын дейміз. Келесі жылы наурызға аман есен жете берейік. Кәне, бір ауыз сөйлеп жібер деп па? Жолда кетіп бара жатырмыз. Әмин. Бала шағамыз аман болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай байбақ заманда өмір сүре берейік. Аман болайық, бар болайық, бай болайық, бақытты болайық.